қыздар ағайындар, бірақ бүгінгі мынау сұхбатымыздың негізі осы мына келіп жатқан бір сауалдарға байланысты, және біздің енді қазір әрі қарай осы қандай сауалдарға жауап беруіміз керек, қандай тақырыпты ашуымыз керек деп басты мақсатымыз қазіргі мынау біздердің жалпы ілімді қауымның арасында мына діншілердің қалыптасқан рух, жан және адамның қуаттарын негіздерін дегенімізді қалай түсінеміз деп соған келіп тірелеміз де, бірақ біз енді әруақ деген қуатты түсіну үшін әруақ деген біздің бейнемізді жалпы бүкіл адамзатта бүкіл әлемнің қуат тұратын болса, сол әлемнің қуаттарының барлығы айналып келіп сол жиналып қайтадан өңдеуден өтіп сөзбен қосылып оған ақылды бәрін қосқанда онда бастағы бізге берілген шындықтың негізіне қайтар аламыз. Яғни аруақ деген қызыл қуат, шындықтың негізі қызыл қуат. Ғылым, сол ғылымның бір сипаты барлықтың жиынтығы, барлық қуаттарының осы бірге айналудың екі ортада аралық болуы. Аруақсыз ештеме нәрсе енді әлемнің жоғарғы жарыққа қосылмайды. Мейлі қандай нәрсе болсын, хайуан бүкіл өндіріп жатқан қуаттардың бәрін адамзаттың пайдалану үшін, тұтыну үшін алла тағаланың өндіріп жатқан бізге несібесі несібе қуаттармен біз енді біреулеріміз жәндікті жейміз, біреулеріміз өзі малмен ғана бірікпенен, біреулері егінменен бірге бірге келіп, қазір енді осы әлемнің басы келе жатыр. Енді қазір әлем біртұтас бір ұлт сияқты өмір сүретін заманға келе жатырмыз. Яғни бұрынғы адам ата қауымына қарай, сонымен бірге енді біздердегі енді өзіміздің әр ұлтымыздың сол ұлттық сипатымызды сақтау, өзінің ерекшелігімізді сақтау, сол әлемдік қуаттарды біз белгілі түрде бір өзіміздің тағамдар, әдет ғұрыптар, әртүрлі бір еңбек етудің дәрежесіне қарай біз оны кезінде жалғана білдік, жұрт басқаша бір жағдаймен тәсілмен келсе біз өзіміздің жолымызға үлкен сол таза рухани қуаттарды меңгеру, осы қазақ халқында қазіргі осы біздің ата жолы болып аққу сұңқарлар аталып жүрек қашу жасыменен осындай жағдай болып, қазақ халқының қазір бүгінгі бір жеткен жақсылықтарының бәрі айналып келгенде өздерінің ризалығы болды. Халқ арасында осындай өздерінің тағдырларын тауыш алғанды, қазақ өзінің көп өзінің дәстүрлері соның арқасында мына мешіттеріміз көркейіп, осы намазхандар көбейіп, оның бәрін бірақ теріс қалып қазіргі бүгінгі таңда барлық біздің амалдарымыздың тіптен ең жақсы осы діндегі осы тарихатымыз, осы шариғат мазхабымыздың бәрі айналып келгенде жындардың қызметіне тұрып кетті. Яғни адамдық пенен шындылық екеуі үнемі қатар өседі, бірін біріне үнемі осындай кедергі келтіруменен бірін бірінің осындай арасында соғыс болады. Яғни адамдық ол әулиелікпен біздің таза ақылменен байланысты. Енді адамдықты меңгеру үшін әрине көп нәрсе дүниелік көп нәрселерден бас тарту керек. Адамдықты меңгеру үшін көп нәрсе мынау нәпсіге тежеу болу керек. Адамдық меңгеру үшін кезінде қазақстандағы білімнің өзінен бастартқан Құранда да адам ата білімді бердік, ол алмады деген. Яғни адам атамыз адам болып қалыптасын білімнің соңына түспеді, оны төзімді таппадық деген Құранда аяттар. Яғни білімді болып енді онымен қоса ілімді қатар меңгеру үшін, адамдық қасар меңгеру үшін әрине оған үлкен бір төзімділік керек, шыдамдылық керек, оған көп нәрсе керек. Сондықтан біздің қазіргі заманда білім дамыды, біліміміз осы әлемнің бар біліміменен енді сол білімді біздің ел билігіміз, басшыларымыздың бәрі тек қана біліммен ғана адам боламыз деген ұранменен қазір сол білім енді өзімізге қарама қайшы жындардың қаруына айланды. Яғни қазір жындық деген жеті топ болады, сол жеті топ мына жеті сипатты аруақты қуатқа қарама қарсы қайшылық осындай соғыс бар. Яғни енді бұл жерде қазір жындарменен аруақтарымыз арасында қарама қайшы соғыс жүріп жатыр. Соның бірі енді қазір осы әбіліс аруақтарда мынау
шайтанды сипырлағы, өзің өндері арқылы кез келген, мысалы, мақты деген осын, мерк қайратты осында күшті жүректі, осы жүрегіңді бар деген еркектерді, осы әлсіз әйел арқылы, әуелес соны қақтанға түреді, басқаралы, ақпарат сауып бөлді, ойын бұзады, бәрін шектей, осында жағдай бінеке қазір, қазақ халқы осын, осындай қайғы қасіретке ұшыраған еліміз, қиямет сынағы болып жатыр, бірақ оны біз енді жындылық деген оны мастықпен білдейміз, яғни әр ұрмас адам қарасаң жындық болып мінеке. Ол ештемені түсінбейді, өзінің айтқанының көріп жүреді, осындай енді әр осындай жағдай деп мына Құранда 22-ші сүресінде Хаш сүресінде ескерткен жәндіктердің деген іш тастағанын көресің деген емізгішін емізген ұмытқанын көресің. Яғни біздің әйелдеріміз қазір осындай жәндік дәрежеге түсті, емізіп бала өз емізетін әйелдер мүлде азайып кетті. Іш тастау деген осы, мына бала көтермеу, ұрықты сыртқа шығарып тастау, осындайдың бәрі міне көбейіп кетті. Бұның бәрі әйелдеріміздің біздің қазір жәндікке айналдырғаны ғой, сипаты. Сонымен бірге мына әйелдердің сүттері азды, бұның бәрі біздің адамдық қуатымыздың жоғалғаны. Яғни біздің тылсымменен өзі ризамын тіріп алғанда арадағы байланыс әр уақытта жіптің үзілгені, әр уақыт жүргізілсе тағдырды үзіледі. Сонымен бірге енді адамдарды мас түрінде көресің деген, олар мас емес, бірақ алланың азабы қатты деген. Яғни алланың ғайбат қуаты, ол мына ғайбат қуаты жындар болып айналады. Жын арқылы алла тағала біздерге азап береді. Яғни азап деген сөз біз адамды қуатамыз, жын қуатын көбейген сайын соны біз енді ол қалай ұғамыз. Осы біліммен де жындылықты түрлі меңгеріп жатырмыз, түрлі ойын сауықпен де барар жағдайда біз қалайда күшті болсақ, үшті болсақ, қару жарақпен осы әлемнен жоғары тұрсақ, жұдырықтала жүгіріп осы бір не болсақ, сонан бізді біз осы текті атайды деген сияқты. Сонымен енді қазір жындылықтың енді әрі қарай талқылай береміз. Яғни жындылық бар жерде махаббат болмайды, махаббат әлсіз болады, махаббат әлсірейді. Сол махаббат мына әлемге деген адамдардың өзара туысқаншылық бауырмасын махаббатты жоғалтудың қазір қазақ халқында мінекей барлық әлемде құзғындық әдеттердің, құзғындық бүкіл белгілердің жиналғаны. Мысалы қазір енді адам болу үшін өз құдайдың түсірген жол жобасымен жүре өзіміз керек. Құдайдың жол жобасы деген сөз, ол арамыздан біреулер үлгі болып шығарады. Сол үлгі арқылы біздің адамдықтың үлгісі пайда болады. Қазаққа тән, қазағымыздың өзінің дәстүріне тән сол үлгілер біздің ата жолында бар. Ол құдайдан хабар алу, енді оның барлық жағдайында біздің өмірден тәжірибе өткізіп отырған ол қуаттарды меңгеру арқылы кез келген адамға қуат қоса алатын, кез келген адамға сол қуатты ала тағылып қуаттар жалғанатын сондай дәрежеге жетеді. Яғни екі ортадағы мына біздің тұрған шапағатшы, бізді атты елшілерімізбен арадағы тұрған төменгі дәрежедегі елшілік істерін қалыптастырады. Төменгі дәрежедегі елшілік істерін мына сахабалық, яғни сахабалық қасиеттерді меңгеріп, Мұхаммед пайғамбардың қасында сахабалардың бәрі сол елші болған. Пайғамбарымызбен пайғамбарлықпенен екі ортаны шалғаусына елші дейді. Ал біздер қазір енді біреуді осы пайғамбар деп, пайғамбар жоқ, пайғамбар ол дінді түбегейлі өзгертуші, дінге жаңадан ақпараттар әкелу үшін де қайттан қалыптастыру үшін пайғамбарлар келеді. яғни сөз ғылымы дамиды. Сол Құран сөз ғылымы ең соңғы сөз ғылымы дәрежесі ол бекіген. Енді пайғамбар келмейді, бірақ сол дінді, сол өркениетке айналдыратын әр заманға қарай бейімдейтін, әр замандыға қарай осы дін өркениетін қалыптастыратын, діннің қуатын, діннің қасиетін сол халықтан пайдаланып білуге сондай мүмкіндік тұратын болса, арадан мысалы сол елшілерді өздерінің араларын тағайындайын деген. Сондықтан мына қазір ол бұл елшілік қазір қазақ халқында жүріп жатыр. Ол мына інжілмен байланысты қисса пайғамбарымыздың артынан 11 сахаба елші болған ерген, сол елшілер арқылы ем шипа бүкіл мына рухани құндылықтарды қалай қуат алмасу, аурудың шипа жасау, көріп беру деп осындай істердің бәрін соны көрсете білген. және сонымен бірге жүректің көзін ашу, сол мына інжілмен байланысты сол көз жүректің көзін ашу қазір біздің негізгі мақсатымыз болып кез келген ол пенденің кез келген болсын ол діннің тақуаны меңгеріп жүрек көзін ашу, жүрек көзін ашу деген ол маңдаймен байланысты. ең сол
мандай көзді мандаймен байланысты құранды ашып ескерткен өндердің берген маңдайында сәжденің ізі болады деген, яғни сәжденің ізі деген біздің барлық құлшылығымыздың барлығының белгісі. Сол маңдай көз кімде сәждесі толық, кімде осындық, ол маңдай көз ашып болады. Кімде маңдай көз ашылмаса, онда сәждесі толық емес, денеде әлсіз. Яғни біздерде қазіргі осы өздер дінде алыс маңдай көздер жоқ, тек намазға ғана мас болғандар, яғни жындылар, оларды енді қара-қаралар дейді. Өйткені олар іліммен байланысты, құспен байланыстың бәрі іліммен байланысты болады да. Ал енді ілім әлсіз болып, ілімге қарама қарсықына білім өсіп кеткенде олар мына хайуандық сипаттағы жындармен белгіленеді. Біздің елбасымыз қазір Ауызхан Арсланмен, мына біздің дәрігерлеріміз, біздің осы мына тілші заңшы қоғамдардың бәрі олар кітабы арқалаған есепке жатады. Яғни бөлек-бөлек тағы тоқталамыз. Сонымен бірге мынау тағы жындардың, сол жындардың тобын жалғау үшін, көбейту үшін, оның ішінде жындардың топтарын өз ішкі тұрғысында ол дамиды. Әртүрлі нәрсенің соны біз енді қалайда махаббатты жоғалтуға, сол жындар сол жеті негізгі топ жынға жалғануға, осындай жындық топтарға пайда болады. Сол жындық топтардың тұрғы мынау қазіргі латын таңбасынан мен біз өсіп өркендейміз деп айтқандар осылардың бәрі, бұлар да мынау негізінен мына арам терін шығармайтын жындар болады. Солармен байланысты қазір міне. Ал енді атыңды қазақшала деп өзінің нәсілдерін үзіп қара нәсілдерге жалған қазір мына латын таңбасымен атын белгілеп өзі оп егін алып тастаған бұлардың бәрі сол жындардың тобына жатады. Шынымен егерде кім жол жобасына аянына маңдай көзін ашып отырып болса, бұлардың бәрінен бас тарту керек болады. Бұл міндетті түрде. Бұдан бас тартпай маңдай көзін ашылмай, бұдан бас тартпай сен енді мына жүрек көзін ашып, мен толық жаңағы маңдайымда із бар, мен болам деген бәрі болды жалғаншылық. Бұл Құдайдың үкімі. Мұны әркім өзі сұрап алуға болады, бірақ енді оған сұрап алуға да мүмкін. Өйткені алла тағаланың өзінің несі бар, біздер арқылы таратып жатырмыз. Соны енді оған сенбей деатын болсаң, ол өзіңді өзің тозаққа байлап бергенің мінекей тегіңнен үзілесің. Осындай жағдай қазір енді ең үлкен қазіргі осы мынау қара нәсілдік сипат. Осы біздің ел биліктің, ел басшыларымыздың мақсаты да барлық осы ірілеске уәде берген, яғни қалай да мысалы дүниесін аламыз да мынау біз адамдықты тастаймыз деген, сол елбасымыздан бастап кезінде уәде берген. Сол уәденің арқасында қазір мінекей барлық жағынан дүниенің барлық шаруаларын дамытып жатыр да. Ал бірақ ар ұят адамдық дегенге керінше қарама қарсы жасап қойған, яғни барлық нәрсе біз адамдық туралы, оның бәрі кәдімгі жасанды, кәдімгі жасанды сана, жасанды интеллект, барлық нәрсенің бәрі мына дәрігерлік білімдегі жан сақтау дегеннің өзінің бәрі, осының бәрі жасанды жандық қылымба, бәрі бұның бәрі жасандылық. Сол жасандылықпен қазір енді онан біз ешқандай рухани тұрғыда өркендеп жатқан жоқпыз. Осыны енді осындай қалайда жындардың ажырамау керек адамдықты. Мынау адамдық деген не? Ол адамдық біз өзіміздің ақыретпен өмір сүру, біздің болашағымызды болжау, ұрпақтарымыздың қалай болатын тегін не осындай уайым болуды ажырату үшін қазір осы мына дүниемен байланысты өзіміздің құлшындарымыз бар. Олар да жындар мінекей. Осындай құлшындар қазір мына Қытай бізді басып алып жатыр, Қытай қаптап жатыр, қалайда біз Қытайға қарсы шығамыз деп мына жұдырықты сол жүргіндер төбелес деген сондай неге шақырып жатыр. Сонымен бірге тағы осындай жындылықтың топтары халықтың мына негізгі жанын жоғалтып, негізгі мынау өлен ажырап, тіптен сен қандай куәлік бүгін қорғаумен сені қорғайтын еңінді жеріңді соны меңгеретін ұрпағың жоқтығын ұмыттыруға, тегін жоқтың мына көшеге шығарып мына әулие дүниемен бізді қарқылатын болды. Біз мына дүниемен тең болсақ, біз керемет болып қаламыз, текті боламыз деген осының бәрі жалғандық. Мұның бәрі неден байланды? Кешегі желтоқсанның кезіндегі де осындай мынау ашық дінге қарсылық болды. Дінге қарсылық, яғни пайғамбарына айтқан сендерді қара нәсіл басқарды да сендер соған көнулерің керек, мойынсынуларың керек деген. Яғни ол кезде мынау оның бәрі саясат, бұл басқаша жолмен тағы көруі керек. Оны қарама қарсы бізді орыс неге бізге басшы болады деген, неге шеттен басқа жақтан әкеп қояды деген соны арандату болды. Сөйтіп алып оны біз рухани қазақтың бір көтерілген
үйінде керінше қазір сол желтоқсанда қатысып өзінің арақтарында оның еске алған сайын қиналып жатыр, құдайдың алдында жауап беріп жатыр. Бұның бәрі әрбір сол кешегі мына қатысқан сол кезде мәшелер төңкеріп бұзықтық жасаған осылардың бәрі енді осы жауабын алады. Оның қалай олар өсті, жастар келді, 50-60-ға енді келген сайын өздерінің ұрпақтарының осын несін жемісін көре бастайды. Яғни өздерінің тағдыры түзгендігі, алла тағаланың лағынетін алғандығы оның ұрпақтарынан көрінеді. Қазіргі соны көп мына осы жазушы қоғамдағы мына осындай ата жолын кезінде мына ата дәстүрін тастап орыстың мына әдетін алды, орыстың салтын алды, енді келіп тағы осындай біз енді латынға көшеміз деп осылардың бәрі енді бұлардың жауабына мына немерелерінен, ұрпақтарынан, жұбайларынан осындай ажырап үлкен қайғы қасірет келе береді, келе береді. Бірақ оны құдайдың бұл лағынеті менің өзімнің қол екісінен мұны бүлдіргеннен демейді, оны басқа жақтан көреді. Міне осындай міне қазақ халқында арпалыс басталып кетті. Енді бұның қазір осындай тағдырына өзі үшін тағы көшеге шығып жатқан кемпірді көріндер ме дейді. Кемпірді алып білсе сүйреп барады дейді. Сол кемпір құдайдан сұрамай көшеге неге жүр сонда? Бұл не кімнен сұрап баласына дүние сұрап көшеге бұл айқайлап дүниесі емес, құдайдан алла тағала баласына ұрпақтарына иман сұрайтын үлкен кісілер көшеге шық дегендіктен масқара. Бұл қазақтың дәстүрінде болмаған. Қазақ қашанда құдайдан сұраймыз деген осыны енді қазір оның бәрі біз осыны құдайдан сұрау деп оның бәрін айтқанмен түсінетін қазіргі үлкендер де аз түсінетін. Бұны қазір мына біздің ұлтшыл сан білімділер де аз. Өйткені бұлардың бәрі мас. Ол қанша мас адамға сен ақыл айтқанменен, мас адамға ол құдайды айтқанменен ол мас адам бәрі оған түсіне алмайды, оның ішіне жүрегіне сыйдыра алмайды. Бірақ бұл енді бұның бәрі түбінде айналып келгенде маған осындай сауалдар қояды. Бәрі бұл қазақтығынан қалай түзелмейді? Біз тек қана осындай билікті өзгертеміз, заң мен дін жоқ. Оны құдай түзейді. Құдай қалай түзейді енді? Құдай түзейді, оны құдайдың өйткені осыдан он шақты жыл бұрын біз ата жолының бүгінгі жағдайын айттық. Мінекей осындай жағдай келе жатыр. Бәрі түп айналып келді мойындайтын деген кезде соны Дулат Исабек, мына Мұхтар Шахтың бәрі сол оқымаған, лақтырған келіндер солардың бәрі қазір енді айналып келіп түбінде жауап береді. Бұлар енді осы қазақ халқының бір қылын да түзеген жоқ айналып келгенде. Ол мұны мүмкін енді мынау дүниелік тұрғыдан еңбектер еткен шығар. Дүниелік тұрғыда үлкен бір өздерін соған шығар. Ал бірақ мына рухани тұрғыда, ілім тұрғысында біздің адамдық ата салт дәстүрімізді түзеу түрінде ешқандай бірде бір ештеңе кеткен емес. Адам оны халықты түзеуші әр уақытта бірінші өзімізге келмейді. Сол өзінің қуат қосатын өзінің дәрежесі болады. Үлкен болса беретін батасы болады. Сол батасы арқылы қатына енген ең болса он адам көгеріп көтеріп көкте тағатты. Бұндай батасы дуалы болады, сөзі дуалы болады. Қазір осындай ақсақалдарымыз жоқ, қазір осындай мынандай діншілеріміз жоқ. Біздердің алдымызға енді көріп сізді мен осындай неден көріп едім, ютубтан көріп едім, видеодан келіп едім, көріп едім деп хабарласып жатқандар көп. Енді олардың бәрін сұрақтар қарап отырсам күнделікті мына тіптен шариғатты да білмейді көбісі. Айналайын, сен әуелі дәретіңді ұста. Дәретті деген не дейді? Ким деген не дейді? Міне бұл неден пайда болды? Бұл енді алаңсыз біздің тіптен хайуандықтан да төмен дәрежеге түсіп кеткеніміз. Киіммен дәретті білмейтіндер сөйтіп сізді көріп едім, сіз маған көмектесіңізші дейді. Я болмаса латын жасырып отырып неше түрлі латын менен несін аттарын жазып отырып мен түсімді жауап берші дейді. Осының өзінде біздің надандықтар көп. Олардың бәрімен ұрысып я болар тауыса алмайсың, көбісіне үнсіз қалуға тура келеді. Неге сонан бір еркек хабарласып мен сізбен жолығуым керек дейді. Жарайды, ондай болса еркек екен өз дауысында бір не болғаннан кейін мен енді ойлап жарыса келе ғой онда, мүмкін біз еніп жүрген болса сұрақ түте қоятын сұрақтарым бар дейді. Ал келді осы астанада тұрған келсе басы жалаңбас, көз қызарып кеткен, үстінен сасық иіс шығып тұр. Енді амал жоқ, сосын ұрысып ұрысып кіргіздік, айтпай үйімізді өлтіріп кететін болды. Соны ал енді әңгімені бастадық, енді алды айта ғой деп сондай еді. Ата жолында болдым мен, табылдым бизнестен білемін, сонан бір әулиенің басын көтергенмін. Сол әулиенің басын көтергенде қаншама қаржы жұмсадым, артынан менің жолым байланды дейді да. Міне бірінші сұрақ сол, неге деген сұрақ. Міне бұның бәрі мінекі біздің өзіміздің тағдырымыздан, өзінің жанымыздан, біздің рухымыздан ешқандай білімсіздіктен пайда болады да. Біз құдайға өзің берген өзің беріп құдай неге бермейді деген бұл ақымақтық болады да. Сол несібені саған алла тағала денсаулықты берді, соған алла тағала саған талантты берді, ақылдың талабын берді. Сен арқында сол сен дүние таптың, мал таптың,
заманда асырып береді, көбейтіп беру керек деген ондай бір ақымақтық та, бірақ егін шамын Алла Тағала әлінде. Алла Тағала әр бір біздің ісімізге жауап береді. Бұл енді оған түсіндірдім. Бұл енді соның жауабы деп өткен неге? Сенің тағдырыңда, әр адамның тағдырында белгісіз бір үлкен қайғы-қасіреттер бар, сынақтар бар. Сондай біз Алға қарай қадам басқан кезде, біреуіміз мешіт саламыз, біреуіміз не саламыз, сондай жерде Алла Тағала өзінің тарапынан нұрын береді, рахымын түсіреді. Ол нұр сенің енді, бірақ сенің ол мына балып жақсы емес, сенің мына тағдырыңды өзің салады да, сенің алдыңда мына сынақтар ұмытсайды, ішіңде тұрған қараулықтар жана бастайды, сөйтіп алып, сөйтіп енді оған өт мына соны дұрыстау үшін мына дәретіңді не жолбайлау басталады. Сол жолбайлау деген өзі мына саған ескерту, ана шариғатын түзесең мен саған беремін деген. Енді осы кезге дейін ол еркек осы кезге дейін жалаңбас жүр, осы кезден өз жасы 55-ке келіп баянды мәсі әлгі жоқ, я тақуалық жоқ, намаз оқырмын оны тастап кетін деп, сонда құдайдан не сұрап жүр сонда? Мінекей сұрақтың түрі бұл да не, мастықтың түрі да бұл. Мінекей осындай елден ашқан біздің халыққа жол көрсетеді деген, ата жолын біледі дегендердің өзі осындай жағдайда қалғанда не сұраймын сондай жастардан? Міне осындай жағдайда сонымен бірге мына жарайды, енді әйелдерге бұл енді көпке жоқ әйелдерге, бірақ көбісіне айтады, о мен сізбен кездесуім керек, мен ем алуым керек, қанша алуым керек деп та, бұның бәрі бұрынғы кезінде ауылдың кезінде кез келген адамға біз өзіміздің шамамызға қарай қуат қоса беріп сипасақ та, біз әңгіме айтсақ та, бірге тамақ ішсек те бір бірімізді қуат алмастық, ол кездегі жағдай бұл бөлек еді. Сонымен көзім есін жинады, сонан кейін бұл тоғанда тұрған жоқ, дамыды, қасиет өсті, көп жағдай тектілікте көбісі жетілді. Қазір үнтіміз талып жатқан менде қуатты осындай текті әйелдерімізде, еркектерде бұл бар, бірақ бұлардың бәрі ел биліктің заңынан қорқады. Ел мына бұрынғы айтқан құдалау менің бар, яғни осындай бір белгілі бір себептермен өздерінің махаббаттарын, өздерінің мына ерік жүгірттерін, ерік қайраттарын жоғалтып алғандар. Олар қалай жоғалтайды? Олардың бәрі деді әйтеуір бір белгі тұрады, біреу атын қазақшылап алған деп қандай үшін оқ тиіп сені ажыратып тастаған тағдырынан, біреулері мына латын деп қолшоқлақта, я болмаса біреулер басқа бір тілден дейді. Қазір мына ата жолындағы да осы мына Қытайдан қорқып біздің бәрін жаулап алды, біз көшеге шығып осылардың бәрі бейл қандай ол керемет болса да тағдырынан ажырайды, Алла Тағаланың лағынетіне ұшырайды. Неге? Алла Тағала бізге, Құдай бізге қазір басқаша айтып отыр. Құдай бізге не? Бізге әлемі қосылдығын деп отыр. Құдай бізге осы иман арқылы соғысып отыр. Енді тағы мынандай жағдай бар. Егер де қазіргі мынау сол айқайлап жұртты шақырып жүргендер, қарасаң өзінің жұбайының көрсең көзін ашып жүр, шалбар киіп, қызы шашын жайып жүр, бұл оған қай қасірет деп отқан жоқ, ол Қытай келіп жерін тартып алады деп отыр. Ол міне сенің жеріңді, сен қытайсыз ел болатын не болатын болса, Қытай тіптен сол жақта отырып алып елдің түбі қытайдікі болады да, өйткені неге? Сен ұрпағың қалмаса, келінің елдің азып қызың қытайшыл болып байға тиетін болса, мұнан артық не керек? Міне қазір онда қыздарымыз Қытайға кетіп жатыр, оған да қазір ұранда жүргендер көп. Біз мына қытайымыз қызан оларды өйту керек, оны атып тастау керек. Бұлардың бәрі әшейін, ол да Қытайда Құдайдың бір жаратқан ұлты, Құдайдың бір ішінде оның жақсысы да бар, жаманы да бар. Сондықтан біз Қытаймен соғыса алмаймыз. Қыз егер ол Қытайға бармаса, қарашы, ол бәрі оның текті ұрпақ тарамайды. Ол бәрі айналып келгенде ол басқа бір жаңағы түсінде біздің жанымен ойнас болсын, ол күнәсі тұр, я болмаса осы қазақтың тегін бұзатын бәрі өмір ұрпаққа келеді. Сондықтан ол қызды дұрысы иә дұрыстау керек, шариғатпен жүруге мәжбүрлеп мінекей осындай келтіру керек. Болмаса қазір шашын жайып жүріп, осы қалпымен жүріп, біз Қытайға қызымен осыны аман қаламыз дегеннің бәрі осы надандық, мастық болып тұрады да. Ол бәрі қыз сен Қытайға бермегенмен де, ол Қытайды ана өзі қазақ, бірақ кіші Қытай ұрпақты туып жатыр қазір көбісі. Міне қазір іші бөлек ұрпақтар мәңгіт көеді. Мұның бәрі дейді маған, біз өзімізді, елдігімізді үземей, біз қызымызды өзімізді үземей, біз кәдімгі айқаймен ұйқаймен мына күш көрсетіп деген мына жалған ұраншылдық, жалған ол Құдайға қарсылықпенен, бұның бәрі әшейін бос нәрсе. Дүниемен біз ештемені түзе алмаймыз. Біз осы қалыппен жүріп өссек, біздің дүниеміздің бәрі қирайды. Бізден де керемет кезінде мемлекеттер елде болған, онан қалған мына ғимараттар, үлкен театр, небір спорттың түр түріменен керемет көрсеткен сол сарайлардың бәрі сондай.
кран менен түсө алмайтын сайылар жер бетинде бийиктер бар, алар кайда кеттин деген алардын даамын түшүнө чыгат. Эмне кайсы биз бул каумду өмүр сүрүп атабыз? Сондуктан бул жердеги мына жын тууралуу, шан тууралуу адам өзүн ар убакыт деген кандай кубат осудан кайсы меңгерүү керек, осу тууралуу калктын арасына кеңири кеңири таратуу керек. Азыр биз жап жас балдар тийолуп аларды бул пыкыды тийдеп осу менен терроризм күрөшү жок, терроризм менен акыл менен күрөшөт да. Эгерде биз ата жолунун, казак калкынын дәстүрүнүн, касиетинин мурунку деңгээлде болмаган менде бир орто деңгээлин казыр биздин үйрөтүп аткан мындай көшүн ону жарыкка чыгарып сонун калкка тааныштыратын, калк таанылатын болсо терроризм деген биринчи мазхабтан баштап жоголот да. Мазхабтын өзү терроризмдин казыр мектеби болуп атып өткени бул шарият төрттү төрткө бөлүшөт мынакей. Биз канапи гана шарият тутас болуу керек, шарият бир болуу керек. Биз сол кезинде дұрыс имам азам кезінде зерттеді, ол осылай қосқысы келді, бүгін нені құндылықтарын алғысы келді. Қазір біз керісінше біз бөліп алдық та, біз мінекей ханафи имамы сол сияқты мына тарихатшылардың өзі мінекей ол да жындардың тобы, оған дұрыс мына сандық несімен өлшемдері бар, оған да тоқталамыз. Олар да белгілі бір жындардың тобы, олар енді алақарғаға жатады. Олар да қазір біз тек қана осы нақшбандимен біз пірге қол береміз, бір адам бізді құдай, құдайымызды, тәңірімізді, сол бір адам бізге сол жетеді деген болсаңдар ақымақтық. Әр адамның жеке жеке өз құдайын танымайтын болса, біз ешқашанда құдай таба алмаймыз. Біз жабылып топ болып бүгін ол құдай таба алмаймыз. Біз әрбір қайсымыз жеке жеке құдай танып, сол құдай таныған адамнан арқылы біз өзіне соған жалғанып құдай тануды үйренеміз да. Әрбір құдайды таныған адам ол құдайды танудың жолын үйретуші. Ол құдайға апарып сенің жаңағы тағдырыңды қосып оны жалғап не алмайды. Рас, енді мына құран алқы алла тағала ерекше қасиеттері бар. Қазір біз құран арқылы осы мына хатым құран шығарып осы құранның дәрежесін арттыруға арпалысып жатырмыз. Керісінше бізбен тағы да қайшылықты осы ата жолының өзінің ішінен шығып жатыр, біздің осы арамыздан шығып жатыр қайшылық. Неге жиырма бір болуым керек дейді, мінекей мен ондай ақшам жоқ дейді, мінекей мен оны бере алмаймын. Неге соны неғылмайды? Маған құранда айтқан, сендер құранды аяттан арзан ақша айырбастамаңдар деп бізге тылсымнан келді. Үш жеті жиырма бірі сонымен қатын құран шығарылса сол үш жұртына жалғанады деп осындай сол қатын құран шығарып жатыр. Қазір мінекей біреу аяғы сынып жатыр еді, қайда барды жазылмады, әбден екі ай үш айдай қиналды, азап көрді. Сонан сұратып еді, оған енді құрбандық деді, осы ниет деді, құрбандықтың қатын шығарып еді. Қазір енді балдақпен жүріп аяғын басты. Бұл неден? Бұл енді алланың сол құдіреті, яғни алла өзінің құранын осылай қорғайды. Сол сияқты қазір мінекей мен оны бір мақтаныш болып келеді. Қазір осыны кезінде осы жиырма осы жақ осыны қатын құран құранның құдіретіне алыстан қалай осындай әсер беруге болатынын, осы садақа арқылы көп нәрседен мына адам өзін тазарта алатынын біз дәлелдеп жатырмыз. Бірақ біз енді ол біздің арамыздағы мынау жететін белгісі барлар болмаса жалпы халыққа оның қажеті жоқ. Олар тағы да шығады, сендер ақша жинап жатсыңдар деп тіптен оларға біз соларға сол түмен сол неқымыз қатын қатындықтан шығарғымыз да жоқ та. Өйткені ол бәрі сол бір жағдайын жақсартады, одан әрі қарай ол дәретінде басқа киімді ұстамайды, қайтадан үзіледі де сөйтеді да, мен пәленбай ақша беріп едім, арты не болды дейді қайтадан санаққа. Бұл осындай екі жылдықтар көп. Осындай тағы енді мынау керуен туралы да дау туып жатыр. Керуен неге шоттан осы ставка қояды, жаңағыдай белгілі бір мөлшерде ақша қояды, неге өйтеді, неге бүйтеді, неге оны дейді, неге менің шамам келгенше неге оларға еріп жүрмеймін деп. Оның бәрін біз оны білесіз, алла тағаланың өзінің берген несі, өзінің берген өзінің межесі. Осы қоғандықтың сен қандай да бір жағдайда ондай нені сатып алу үшін сен құрбандық арнауың керек, соған дайындауың керек. Ол белгілі бір сол жол қаражатың бәрі соған кіреді. Ал егер де оған қиынсынатындар болса, онда өздері барсын. Ешкім оны қолдан ұялтқан жоқ. Неге болсын соларға жабысып. Сондықтан бұл жерде мына керуеннің жағдайы туралы жырақтаусаң, оның бұл жерде мына тәртіп, оны апарушының міндеттері, бұл бәрі мына егілік тарапынан да мына білім қауымнатымыз кең насихатталу керек еді. Осылардың бәріне кедергі қойылып жатыр. Біздің айтылып жатқанымыз енді көпшілікке бірдей жете бермейді. Оны жалпы мына көгілдір экрандардың алдынан айтпағаннан кейін олардың халыққа осындай дәлелдеп соның жолын көрсетпеген соң халық өзі тәжірибеге айналдырып түсініп мынаусы дұрыс мынау бұрыс демегеннен кейін, бұл айтып біз қазір бір жаңағы теңізден алған
садақа туралы мен өмірімде бір талай нәрседен өткіздіп, жұртты осында аяп, үйімізді беріп қойып, тамағын істеп, алты айлап жылдап күткен уақыттарымыз болды. Сөйтіп осылар арзығын еліп кеткен, жақсы болып кетті деген аянан тұрып кетін ажырасқандар да сөйтіп қосып та көрдік. Бірақ оны беріп, өзім оларды аяп, онан мен жақсы болып кеткендерін барын араларында қалып кеткендер, бір екі жатып, бір екі шешесі келіп тастап қашып кеткенін көтеріп алған. Ол екі жыл үйде жатты, біраз өзі еңбек қылып әйтеуір есіктен анау мынау серіп қойған қолымнан, сол әйтеуір жақсы болып кетті, балалы шағалы болып жатыр. Сондай сондайлар бар, бірақ мына көп жағдайда олар көзі жазылмайды. Тағы біреулер келді осындай келіп, біз енді оған енді оны отырмау керек, адам қол қимылдаса бас жұмыс істейді, анау мынауды өлтіріп есіктің алдындағы керек емес нәрселерді қозғатып сөйтіп қимылдатып соны қабыр айтады, мені барып жұмысқа салып қойыпты. Мен жоқ, міне мына ауру қазір жылдық ауруын көзі мынай көтеріліп ауыратындар, осында осылардың бәрі мына еңбек етуге, арам теріп шығаруға құлықсыздар осындай аурумен ауырады. Қазіргі қазақ халқының осындай мастығының өзі, біз ауыр еңбектен қашамыз, осыған келдік, біз Қытай емеспіз, біз басқа емеспіз, біз міне осындай біздердің ділдік қуатымыз жоғары, сондықтан бізге жындану, мас болу біз қазақ халқын өте, мына орыстан да біз енді ол жағынан төмен тұрмыз. Орыс халқының қайталынан гөрі оларды бізге қарағанда олар арағын ішіп мас болып жүріпті, олар есінен ажырамайды, біз есімізден тез ажырапқан, тез мастанамыз мінекей. Осындай алайда мен қызылордада болған баяғы осыдан бір 13-14 жыл ма 15 жыл ма шығар, мен анам бір күні бір кемпір келіп айтады, мен дейді бала шағам өсіріп балдар келіндерден болды ма, бәрі жан жаққа быт-шыт болып тарап кетті, шалымыз екеуміз ғана қалдық қазір, мен не істеймін дейді да, мына осындай жол байлау болды деп. Сосын айтты, оны менен сұрамаңыз деп, оны білмесең оны Құдайдан сұра. Құдайдан қалай сұрайды деп, сіз мына екі болса келесі аптада болсын келмен жүреді, соған анау осы ақшамыз құрбандығымызды өткізіңіз, жолымыз көппен бірге бар әулем деген сұрақ қойдыңыз деп. Бір кезде бір азық отырып отырғаннан кейін бір айтады, мен алты айдан кейін барсам бар бола ма дейді. Оу, сенің жолың байланып тұрған, сенің жолың байланып тұр, оны несіне кешіктіресің, алты айға десең жоқ дейді, мен енді мынандай жағдайым мынандай, біз шалымыз екеуміз зейнетақы аламыз, зейнетақымыз онша көп емес, сондықтан мен мына үйде мына сиырларым бар дейді, соны қалаға әкеліп сатып жүрмін, тағы да өз сиырым бар туатын, соны қосып сатамын, сонда сіздердің айтқан ақшаларыңызды мен алты айда жинайды екенмін дейді, табады екенмін деп. Сосын отырып айттым, жарайды дедім, ондай болса сіз ондай шынымен ондай ниеттенсеңіз болады дедім. Сонымен біраз уақыт өтті, бір екі жылдан кейін бір күні осындай уағыз насихатта көп жаңағы кемпірге көзім түсіп кетті, айттым енді ана кемпір айтсыншы мына мен айтып жүргенде өтірік болып ма екен деп. Сонда тұрып жаңағы кемпір айтпа керегі жоқ дейді, неге десем оны кейін айтамын деп, кейін алмаса құдайға шүкір дейді. Соны мен барып қойыптым зираттап, сонан кейін балдардың бәрі алла тағала алдыма жинап берді, бізге үй салып берді, қазір бір осындай бір жақсы керемет осы ауылдың бір үлгісі болып отырмыз дейді. Мінекей мына садақаның да өзі, әркім осындай садақаны берудің өзі шынымен жоқ болатын болса, онда үнемде жина, ниеттен, сен жылына он барғанша сен онда әйтеуір жылына ма екі жылда ма ақшаны жинап бір ақ рет бар, бірақ соны дәретіңізде шариғатқа лайық бол, оған дейін намазыңды оқы, арам ас жеме. Осылардың бәрі бірінші мына әрқайсысына ең бірінші ем бастайды. Біздің тектілігіміз бәрі ол осы теріге жазылады. Біз теріні киіммен қорғамай біз текті бола алмаймыз.